қайырлы күн достар каналыма қош келдіңіздер бүгінгі видеода бауырдан жасалынған торттың рецептімен бөлісетін боламын менмен -мен бірге дайындауға шақырамын ең алдымен ингредиенттердің барлығын дайындап аламын екі жұмыртқа сүт ұн май тұз және бауыр керек болады енді бауырды мен бірінші блендерден езіп алдым егер блендер болмаса онда ет тартқыштан бірлік тартып алсаңыздар болады міне бізде дайын болды енді осының үстіне жаңағы жұмыртқа ұн сүтті салатын боламын ең алдымен екі жұмыртқаны саламын араластырамын осы бауырдан жасалынған торттың керекті ингредиенттерінің барлығын описание бөліміне жазып қоямын сол жерден міндетті түрде өздеріңізге сақтап алыңыздар енді сүтті құямын да тағы да араластырамын дәміне қарай тұз салдым араластырдым егер де сіздерге менің видео ұнаған болса міндетті түрде лайк басып комментарий жазып қоюды ұмытпаңыздар енді сұйық майды құйып тағы да араластырамын осы жерде байқағаныңыздай видеода көрініп тұр түйіншектеліп тұр сондықтан блендермен тағы да езіп алдым барлығы бір масса болды менде енді онды саламын тағы да араластырамын видеода көрініп тұрғандай ұнды салған кезде тағы да түйіршіктер -түйір қалып қалды сондықтан тағы да блендермен өткізіп алдым бізде масса қаймақ тәрізде сұйық болып тұрады енді табаны қыздырамыз да сұйық майды кішкене құямыз енді жайып орналастырып шығамын да бір екі минут ұстаймын массаны пісірген сайын араластырып тұрамыз себебі түйінделіп қалуы мүмкін яғни комок болып қалуы мүмкін енді ішіне салатын салманы дайындаймыз сәбізді осылай өк үккіштен үгітіп аламыз пиязды майдалап тұраймын және бір сарымсақ яғни чеснокты да майдалап тұрап үшеуін қызып тұрған майға жақсылап қуырып аламын тәміне қарай тұз қара бұрыш саламын енді ішіне жағатын соусты дайындаймын мен қаймақ қолдандым сіздер өз қалауларыңызша майонез қолдансаңыздар болады біздің отбасымыз майонез жемегендіктен қаймақты қолдандым қаймақтың үстіне сарымсақ салдым яғни чеснокты салдым укроп салдым араластырдым енді барлығын орналастырамыз бірінші бір күлшенің үстіне қаймақты жағамын енді қаймақтың үстіне жаңағы біздің қуырылған салманы саламын талманы міндетті түрде суытып алыңыздар себебі қаймақтың немесе майонез қосатын болсаңыздар майонездің дәмін құртып жібереді ыстық күйінше салсаңыздар осылайша барлығын біріктіріп торт жасаймын бауырдан жасалынған тортымыз дайын болды міндетті түрде жасап көріңіздер өте дәмді болып шығады әсіресе сіздердің егер гемоглобиндеріңіз төмен болса бұл торт сіздерге арналған деп ойлаймын міндетті түрде жасап көріңіздер әсемдеу барысы өз фантазияларыңызға қарай әсемдейсіздер мен жан жақтарын укроппен сүйіп қойдым қаласаңыздар қайнаған жұмыртқамен сәндеп қойсаңыздар болады немесе укроппен петрушкамен сәндеп қойсаңыздар болады сіздермен болған гүлназ келесі видеода кездескенше